Коронавирус, денсаулық сақтау, азаматтық авиация, туризм саласы мен ойын-сауық секторына орасан зор шығын әкелді. Ауруханаларда орын тапшы, зауыттар жабық, индекстер қолдырап, мұнай арзандап жатыр. Эпидемиядан қатты зардап шеккендер қатарына IT саласы креме жоқ па? Бұл жайында тілшіміз тарқатсын. Өндірістің тоқтап қалуы, офлайн дүкендердің жабылуы, технологиялық корпорациялардың табысына тікелей әсер етері сөзсіз. Десе де, сарапшылардың көбі пандемияның дәп осы IT индустриясына салдары айтарлықтай ауыр болмауы тиіс дейді. Коронавирустың IT саласына тегізер әсерін үш түрге бөлуге болады. Біріншісіне жабдық өндірісімен айналысатын компаниялар жатады. Олардың бұйымдары мен қосалқы бөлшектерінің біразы шетелден, негізінен Қытайдан әкелінеді. Сондықтан бұл компаниялар пандемия әсерін сезінеді. Екіншісіне коронавирус кесірінен қатты зардап шеккен салалармен тығыз жұмыс істейтін IT жобаларының әзірлеушілері кіреді. Үшінші түріне қызметі клиенттермен және серіктестермен тікелей қарым-қатынас жүргізуге байланысты IT компаниялар жатады. Ал коронавирустың ақпараттық технологиялар саласындағы алпауыттарға әсері мына мысалдан байқауға болады. Қазір америкалық Amazon компаниясының тасы өрге домалап тұр, себебі карантин кезінде шырт жаппай онлайн сауда жасауға көшкен. Нәтижесінде Amazon акциялары қымбаттап, әлемдегі ең ауқатты адам әрі компания басшысы Джефф Безостың байлығы одан да арта түскен. Тесла басшысы Илон Масктың да байлығы еселенді, себебі компания өкпені жасанды желдету аппараттарын шығара бастаған. Соңғы уақытта Facebook Messenger қосымшасы арқылы жасалатын бейне қоңыраулар саны 70%-ке артқан. Ал Microsoft компаниясының онлайн сервистерінің қолданушылар саны бір аптада 40%-ке көбейген. Бейне байланысқа арналған Zoom қосымшасының да танымалдығы артқан. Наурызда оның тәуліктік аудиториясы өткен жылдың 90-мен салыстырғанда 20 есеге көбейіп 200 миллион адамға жеткен. Netflix және YouTube аудиториясы да сәйкесінше табысы да артуда. Сарапшылардың айтуынша, аталған компанияларға алаңдауға негіз жоқ деп айтуға болмайды. Десе де экономикалық дағдарысты еңсергенде дәл осы IT компаниялар бәрінен бұрын жағдайын түзеп алуға қауқарлы деген болжамдар жасалып жатыр. Гүлжан Марқабаева, Жұлдыз Атагелдиева, Асем Хасенқызы, хабар 24.